Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы бас муфти Наурызбай Қажы Тағанұлы Түркия Республикасына ресми сапармен келді. Мұнда ең алдымен Қазақстанның Түркиядағы төтенше және өкілетті елшісі Абзал Сапарбекұлымен кездесіп, елшілік пен діни басқарма арасында ортақ жобаларды қолдау туралы келісімге келді. Сондай-ақ бас муфти Түркиядағы талаба қауымдастығының жетекшісі Жандос Айтбаевты елшіге таныстырып, бірлесе жұмыс атқару жөнінде уағдаласты. Наурызбай Қажы Тағанұлы Анкарада Түркия дін істері басқармасының төрағасы Әли Ербашпен кездесті. Бауырлас елдердің діни саладағы екіжақты байланысын нығайту бағытындағы игі бастамалар мен ортақ жобаларды бірлесе жүзеге асыру жайы сөз болды. Наурызбай Қажы Тағанұлы қазақы дәстүрге сай Әли Ербаштың иығына шапан жауып, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы 30 жыл мерекелік медалімен марапаттады. Кездесу барысында бас муфти Наурызбай Қажы Тағанұлы түркі тілдес елдер дін басшыларының алқасын құруды ұсынды. Тағы біздің бір ұсынысымыз түрк тілдес елдер муфтилерінің алқасын құрып, алғашқы отырысын Түркістан қаласында өткізсек деген ниет білдіргіміз келеді. Осыған иншалла қолдайды деп ойлаймыз. Және Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының жанындағы ғұламалар кеңесі мен Түркия дін істері басқармасы жанындағы ғұламалар кеңесінің тәжірибе алмасуын ұйымдастыру мақсатында Түркияда ғұламалар кеңесінің жиынын ұйымдастырсақ, жаңа өзіңіз баяндамаңызда айтып кеткен әртүрлі қазіргі кездегі біздің ортақ фатуаларды қарап, әлемдік дәрежедегі және әртүрлі ағымдардың алдын алу мақсатындағы жұмыстарымызда бірігіп бір фатуалар қабылдасақ. Өз кезегінде Әли Ербаш мырза бас муфтидің ұсынысын толықтай қолдайтынын айтып, түркі тілдес елдер дін басшыларының жиын өткізу, ғұламалар кеңесі арасында байланыс орнату идеясы қазір өзекті екенін жеткізді.